Сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Бүгін қасиетті жұма күні жеті шелпек пісірейін деп шештім. Алдымен ұнды алып, оған бір ас қасық шекерді салдым, 1 шай қасық тұз салып, бір ас қасық дрожжи салған болатынмын. Жақсылап араластырып, жылы сумен жақсылап илеп қойдым. Ашыған қамырларымды осындай әдемі дөңгелектеп жазып, майымды қыздырып, әдемі етіп қуырып алдым. Күннің ауа райының бұзылғанына қарамастан, өстіп жұма күні шелпегімді алып, көршілердің барлығына жүгіріп жүріп, тез тез таратып келген болатынмын. Жұма күні баршамыздың ниетіміз қабыл болсын! Менің видеомды соңына дейін көріңіздер. Ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет!